қорқып, әлі күнге дейін укол салмай жүрген болсаңыз, бұл видеоны соңына дейін көруге кеңес беремін. Мен алғаш укол салып үйренген кезде 18-де болдым. Бір күні дос қызым келіп, маған укол салып беруімді өтінді. Шыны керек салғым келген жоқ. Себебі ол ауыр укол болатын. Халық арасында ыстық укол атымен тараған кальций хлор ерітіндісі. Оны кез келген адам, жаңа үйреніп жүрген адам салғаны дұрыс емес негізі. Бірақ мен салдым, тамырға түскенімді тексердім, канюласында қан көрінді, бірақ жіберу барысында ол ауырып жатқандығын айтты. Қарасам, шынымен де көгеріп, ісініп жатыр екен. Бірден суырып алдым. Бұл жердегі менің жасаған қателігім, оны подкожа жібергендігімде. Егер оны әрі қарай жібере беретін болсам, ол жер некроз, получается, ол жердің өлеттену болуы мүмкін еді. Мен ондай асқынула тіпті ойлаған да жоқпын. Сіз ақ халатты абзал жан ретінде кез келген ортада укол салуыңыз мүмкін. Ал укол салу үшін сізде белгілі бір білім болу керек. Осындай қарапайым уколдардың қандай асқынуға алып келетіндігін түсінуіміз керек. Сондықтан да ең басты сізге кеңесім, укол салған кезде асқыну болуы мүмкін кез келген ортада. Бірақ оның нәтижесі неге апарып соқтыратындығын білуіңіз керек. Бірақ бұдан қорқып укол салмай қалуға болмайды. Себебі сіз медицинаны таңдадыңыз. Ал медицина ешқашанда оңай емес. Тек қана оқимыз, ізденеміз, практика жасаймыз, бірақ тоқтамаймыз.